Армысыздар, құрметті оқырмандар. Қазақ халқы салт дәстүрге бай ел. Біздің халқымыз өз ұрпақтарына ғасырдан ғасырға ұлт қасиетін салт дәстүрмен, өнегені әдет-ғұрыппен, әдепті ырым-тыйыммен тәрбиелеп, ұлағатты ұл инабатты қыз өсірген халық. Салт пен дәстүрге өте бай халқымыздың ата-ананы, үлкенді құрметтеу, сыбаға, көрімдік, сүйінші, ерулік және тағы да басқа көптеген дәстүрге бай халық. Салт дәстүріміздің кейбірі халық арасында кеңінен пайдаланып жүрген болса, ал кейбіреуі ұмытылып барады. Мысалы, айдар тағу, қонақ кәде, бастаңғы, асату, байғазы беру, ерулік беру және тағы да басқалар. Салт дәстүрдің ел арасындағы тәлімдік, тәрбиелік, халықтық мәні зор. Салт дәстүр байлығы, мәдениеттің байлығы. Құрметті адамға, сыйлы қонаққа, жақын туысқа немесе жырақта жүрген үй ішінің бір мүшесіне арнайы сақталған тәртіп әдет мүше ұсыну дәстүрі. Құрметті адамға, сыйлы қонаққа, жақын жуықта немесе жырақта жүрген үй ішінің бір мүшесіне арнайы сақталған тиесілі кәден мүшені ұсынатын дәстүр сыбаға беру. Оны ірі малдан, ұсақ малдан, азық-түліктен болсын, жеңсік ас деп бара жатқан адамдардан беріп жүреді, не апарып береді. Беретін сыбағаны ерекше баптап, сақтап қоятын болған. Сыбаға беру татулықтың, сыйластықтың, үлкендерді сыйлаудың, өсіп келе жатқан ұрпаққа бірін-бірі туыс бауыр, ағайын, жекжат, нағашы жиендердің татулығына бастайтын ұлттық тәрбиеміздің керемет үлгісі. Ел аузында үйіне қонып, әкеңнің сыбағасын жеп кет деген сөз бар. Оның себебі адамдардың жасы мен мәртебесіне сай тартылатын малдың белгілі бір мүшесі сыбаға деп аталғандығында. Қазіргі кезде сыбаға беру дәстүрінің өзгергенінен кей жерлерде ұмыт бола бастағанында байқалады. Әсіресе соғым кезінде сыбаға беру дәстүрі жиі орындалады. Соғым иесі ауыл аймаққа, жақын жұрағатқа соғым тиесілі сыбаға береді. Сыбағаның қара сыбаға, олжаусыз сыбаға, сақталған сыбаға секілді түрлері болады. Сондай-ақ арнайы үлес түрлері де бар. Төркін сыбаға, өлі сыбаға, су сыбаға. Дәстүрлі ортада түрдің жұмысқа жәрдемдесіп, қол ұшын бергендерге ұсынылатын сый әдеттер де сыбаға деп аталады. Орта келгенде, ұрпақтан ұрпаққа беріліп келе жатқан қазақ халқының салт дәстүрінің тәрбиелік жағынан болашақ ұрпаққа